Hayırlı gün. Bugünkü tahribinatı öpü arteriyalı tromboemboliyası. Öpü arteriyanın tromboemboliyası öpü arteriyası негізгі бағана немесе тармағының кенеттен эмболымын, яғни тромбпен бітелуінен өкпе паренхимасына қан айналым тоқтауын айтады. Жіктемесі. Даму варианты бойынша жіті жітілеу рецидивті. Жіті түрі төсте кенеттен басталған ауру сезімі, ентігу, артерия қан қысымының төмендеуі, жіті өкпелік жүрек белгілері. Жетілеу түрінде өршіген тыныс алу және қуын қарашалық жетіспеушілік және өкпе инфаркты белгілері қан түкіру болады. Рецидивті түрінде қайталамалы ентігу, талу, өкпе инфарктының белгілері болады. Диагностикалық классификациясында күдік болған кезде жоғарғы қауіп бірінші күдік туындайды. Күдік туындаса, ендеше біз шок немесе гипотензия бар екенін анықтаймыз. Шок болса, шок немесе гипотензия бар болса, жоғары қауіп дейміз. Жоқ болса, төменгі қауіп дейміз. Ауырлық дәрежесі бойынша жоғары қауіпті, аралық қауіпті, аралық қауіптің өзі жоғарғы, төмен деп бөлінеді, содан кейін төменгі қауіпті болып жіктеледі. Яғни мында классификация қалай жіктейтініміз көрінген, яғни шок гипотензия қайсында бар, жоғары қауіпте болады, ауырлық индекстің барлығын анықтаймыз. Өлім қаупін осылай анықтайды. Өкпе артериалдың окклюзиясы дәрежесі бойынша шамалы, орташа, көлемді, аса көлемді болып бөлінеді. Шамалыда қан тамыры өрімінің жалпы алаңының 30% қамтиды. Ентігу, тахипноя, бас айналу, қорқыныш сезімі болады. Орташасы 30-50%. Кеудеде ауру сезіну, тахикардия, артериалдық қысымның төмендеуі, кенеттен әлсіреу, өкпе инфаркты белгілері, жедел қан түкіру. Көлемді 50%-дан жоғары. Жедел оң қарыншақ жетіспеушілік, обструктивті шок, мойын веналарының ісінуі болады. Аса көлемді 70%. Кенеттен ес жоғалу, дененің жоғарғы бөлігінің диффузды цианоз, қан айналым тоқтауы, тұрысылы тыныс тоқтауы. Қауіп қатер факторларына келесі факторларды жатқызамыз. Яғни егде және қарышас гиподинамия, соңғы 12 апта ішіндегі аяқтардың эмболизациясы немесе оның салдануы, 3 күннен артық төсектік режим, өткерген операциялар, әсіресе жамбас ағзалары, ішке және аяққа аяқ сынықтары, қатерлі жана тізілімдер, семіздік, варикозды ауру, жүктілік, ерте туытатын кейінгі және операциямен босануға келісу, жүрек жетіспеушілігі, жүрек қақпақшаларының ақауы, жыбырлаушы аритмия, сепсис, нефротикалық синдром, пероральды контрацептивтер қолдану, диуретиктерді үлкен дозада қолдану, орын басушы гормональ терапия, миокард инфаркті, инсульт, гепарин индуцирленген тромбоцитопения, эритремия, жүйелі қызыл ноқта, тұқым қуалау факторы, антитромбин 3 тапшылығы, С және С протеиндері, дисфибриногенемия. Осы өте кезінде байқалады. Кенеттен ентігу, қорқу, күрт әлсіздік, бас айналу. Қарап тексергенде мойын веналарының пульсациясы мен ісінуі, жүрек шекарасының оңға ұлғаюы, эпигастральды пульсация, тыныс алу кезінде күшейеді. Өкпелік артерияда екінші тонның акценті және екі еселенуі. Әлсіреген тыныс және немесе шектелген аймақтарда майда көпіршік сырылдар, құрғақ сырылдар болуы мүмкін. Плевраның үйкеліп шығуы, бауырдың ұлғаюы, әртүрлі айқын цианоздар. Гипертермия коллапс кезінде болады. 37,8%-ға дейін көтерілуі, градусқа дейін көтеріледі. Тұрақты 2-3 тәулікке дейін болуы мүмкін. Тахипнея минутына 20 реттен артық. Кеудеде ауырсыну сезімі. Жөтел, хобл қатысуынсыз, өнімсіз. Тахикардия минутына 100 реттен артық. Қан түкіру әсіресе қақыртағы қан ұйындыларымен. Артериалды альвеоларлы айырмасының жоғарылауы. Лабораторлық зерттеуде D димер деңгейін анықтаймыз. D димер фибрин бұзылғанда пайда болады. Жоғары деңгейі жақында тромб түзілу болғандығын көрсетеді. ОАТ анықтаудың спецификалық емес әдісі болып табылады. Неге десеңіз, инфекция қабыну процестерінде көбеюі мүмкін. Д-димердің қалыпты деңгейі төмен және орташа қауіпі бар науқастарда ОАТ-ны жоққа шығаруға көмектеседі. Инструментал зерттеу. Кеуде қуысы мүшелерінің рентгенографиясында тромбоэмболия нәтижесінде дамыған өкпе гипертензиясын көре аламыз. Өкпе инфаркті кезінде қан тоны үш бұрышын көреміз. Зақымдаған жақта плевральды эффузия болуы мүмкін. Вентиляционды перфузионды сцинтиграфия.
синтиграфия вентиляция жүріп жатқан бірақ қанмен қамтамасыз етілмейтін өкпеліктерін көрсетеді. Қалыпты синтиграмма 90% дәлдікпен жоққа шығаруға көмектеседі бұл ауруда. Бірақ перфузия бұзылысы басқа ауруларда кездесуі мүмкін. Жиі бұл әдіс кіртіге қарсы көрсеткіш болғанда қолданылады. Өкпе тамырларының ангиографиясы. Өкпе тамырларының ангиографиясы ОАТ-ні анықтаудың ең негізгі әдісі. Диагностикалық көрсеткіш ретінде өкпе артериясы тармағының кенеттен үзілгені және тромбтың шекаралары көрінеді. Болжамалы диагностикалық көрсеткіш өкпе артериясы тармағының кенеттен жіңішкеленуі және контрасттың баяу шайылуы. ЭКГ-дағы көріністер. Топ пульмонарлы оң жақ жүрекшенің жүктемесінен пайда болуы мүмкін. Жүрекшенің электрогөсінің оңға ығысуын көруге болады. Маккина-Уайт синдромын көруге болады. Өтпелі аймақтың солға ығысуы. Оң жақ жүрекшенің жүктемесін көруге болады. Жүйке шоғының оң тармағының жедел дамыған толық блокадасы. Инфаркт тәрізді өзгерістері. Екінші, үшінші және АВФ әкетулерінде эстет сезінің элевациясы немесе В1-В4 аралығында әкетулерде эстет сезінің жоғары тұруы. Миокард инфарктынан айырмашылығы реципрокты өзгерістер тән емес. Оң жақ В1-2-3 кеуде әкетуінде эстет сезінің инверсиясы болуы мүмкін. Мында дифтиагностика жүргізуіміз керек, яғни жүрек демікпесі мен бронхиалды демікпе және басқа да аурулардың дифтиагностика жүргізуіміз керек. Соның критерийлері бұл слайдта көрсетілген. Медициналық көмек көрсету тактикасы. Шұғыл көмек. ОАТ күдік туғанда барлық жағдайда антикоагулянтты терапия жүргізеді. Гепарин 5000 халықаралық бір көк тамырға құямыз. Варфарин 2,5 мг немесе ацетилсалисилік қышқылы 160-325 мг ішке шайну. Тромболитикалық терапияны міндетті түрде жүргіземіз. Преднизолон 60-90 мг. Стрептокиназ 250 мың халықаралық. Альтеплаза қан айналым тоқтаған кезде жүрек өкпелік реанимацияны жүргізу керек. Гипоксия коррекциясы. Ұзақ оксигенді терапия жүргізуіміз керек. Наурсын синдромы болса, яғни оның ішінде айқыны болса, наркотикалық анальгетиктер болса, соның ішінде морфинді қолдануға болады. Инфаркты пневмония кезінде наркотикалық емес анальгетиктер кетаралықты қолдануға болады. Жедел оң қарашығы жетіспеушілік артериалық гипертензия және шок кезінде біз допаминді беру арқылы қан қысымын көтереміз. Мүмкін пентакрахмалды беруге болады. Бронхоспазм дамығаса, біз бета-адренамиметиктерді ингаляцияларын беруге болады. Мысалы, сальбутамол немесе көк тамырға аминофилинді баяу енгізуге болады. Пароксизмалды тахикардия және ауыр артериалды гипертензия, эпилепсияның болмауы, миокард инфаркты анықталмағанда, тұрақты систолық артериалды қысым 100 мм сынап бағанасынан төмен болмағанда аминофилинді енгізуге болады.